білім және ғылым министрлігі бала құқықтарының бұзылу фактілерін азайту үшін жекеменшік балабақшалардың жауапкершілігін арттыруды ұсынды бұл туралы президенттің қабылдауында болған сала басшысы асхат аймағамбетов айтты министр мемлекет басшысына жолдауда берілген тапсырмалардың орындалуы елдің білім және ғылым жүйесін жақсартуға бағытталған бастамалар жөнінде баяндады атап айтқанда мектеп бағдарламалары мен оқулықтары әзірлеудің жаңа тәсілдеріне қатысты ұсыныс білдірді асхат аймағамбетовтың айтуынша ғылым туралы заңға өзгертулер енгізілген енді тарих қазақ тілі философия археология математика шығыстану және басқа да салалар бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарымен айналысып жүрген төрт мыңнан астам ғалым тұрақты еңбекақы қалады. ғылыми жобаларда қаржыландыру мерзімі 5 жылға дейін созылды жыл сайын 500 отандық маман республикалық бюджет есебінен әлемнің жетекші ғылыми орталықтарында тағылымдамадан өтеді министрдің есебін тыңдаған президент мектептегі білім беру сапасы мен мұғалімдердің мәртебесі арттыру жөндек жұмыстарды күшейтуді тапсырды